первую очередь хотел бы сказать, что основная задача, конечно же, это поднять имидж партии. Поэтому был приглашен Ермухамед Кабиденович. Это произошло, можно сказать, спонтанно, потому что на одной из экспертных площадок у нас с ним завязался спор по активности нашей партии. И он сказал, как один из основателей Социалистической партии Казахстана, что разделяет наши взгляды, что партию можно поднять на новый уровень. Поэтому в этом споре ему было предложено вступить в нашу партию. Он вступил. После этого, у нас, в принципе, так называемого первого, второго или третьего места нету. Есть председатель партии, которым стал Ермухамед Кабиденович. Мы ему доверили этот пост большинством голосов на нашем съезде совершенно осознанно. Мы считаем, это правильная акция, которая станет триггером для того, чтобы государственные служащие, работники государственного сектора, которые сейчас остались вне партии Аманат, могли совершенно спокойно вступать в нашу партию. На сегодняшний день мы поддерживаем нашего действующего президента Касым-Жомарта Кемелевича Токаева и считаем, что те инициативы, которые он проводит по дальнейшей демократизации Республики Казахстан, по экономическим реформам, они фактически совпадают с программой нашей партии. Вашу партию? Конечно. Я думаю, что многие опасались вступать в оппозиционную партию в боязни потерять рабочее место. На сегодняшний момент мы строим новый Казахстан, и множество мнений, я так думаю, возможно и в госаппарате. Поэтому, уважаемые государственные служащие, не бойтесь, вступайте в нашу партию, у вас есть все перспективы в нашей партии. Во-первых, от слова коммунистическое мы избавились давно. Во-вторых, мы считаем, что оппозиция здоровая должна быть, множество мнений должна поддерживаться. И мы видим, как на примере нашей партии, множество мнений поддерживается здесь, в парламенте. Официально мы оппозиционная партия, но мы видим, как трансформируется общество, как трансформируется власть. И фактически мы уверены, что со временем мы станем партией власти. Для нас важны люди, которые что-то могут сделать для нашей страны. Неважно, кто это будет. Поэтому, я думаю, в приоритете должно быть развитие нашего государства, развитие нашего общества, развитие демократии. А вам не было обидно? Что такое обида? В политике нет обиды. Политика – это искусство возможного. Поэтому мы считаем, что на данном этапе вы, журналисты, вы всегда, я так думаю, что видите какой-то подтекст. Подтекста абсолютно никакого нету. Наша задача – развить партию и сделать ее партией власти. Қазақстанда мынандай сөз айтылады. Партия тіркеу, партияның төрағасын бекіту президент әкімшілігі арқылы шешіледі. Демек, Ертісбаевтың келуі президент әкімшілігінен болды ма? Жоғары жақтан нұсқау арқылы болды ма? Олай деп мен санамаймын, өйткені біз жаңа айтып отырмын ғой, ұжымдық бізде шешім қабылданады деп. Яғни съезд делегаттары, өңірлерден келген съезд делегаттары шешті, ал оның кандидатурасы ұсынған саяси бюро, яғни саяси бюрода 9 адам бар, солардың ұсынысы бойынша осы съезд делегаттары қабылдады. Сондықтан да сырт жақтан біреудің әсер етуі, ықпал етуі, ол бізге жүрмейді. Сіз істеп жатқаныңызға 10-15 жылдан асты. Неге мен болмадым деп іштей бір ой болған жоқ па? Жоқ, мен өзімнің кезіндегі маған тапсырылған 2005 жылы мен аппарат басшысы болдым, 2007 жылы орталық комитетінің хатшысы болдым. Мен өз міндетімді толыққанды орындап шықтым. Сондықтан да ендігі таңда жаңаша көзқараспен басқаша қарайтын жаңа адамдар керек. Енді яғни Ертісбаевтың танымалдылығы басым болып тұр ғой сіздерге қарағанда, иә? Ертісбаевтың танымалдылығы ол ескеріледі, ол бізге минус әкелмейді, плюс қана әкеледі деп отырмын ғой. Ол жағымды жағынан көріне бастайтын болады. Партияны басқару, партияның мақсатын біледі. Халық билігі дегеннен кейін, яғни халықты жұмылдыра біледі деген сенімдеміз. Рахим Ошақбаев қашан кірген партияға? Рахим Ошақбаев партияға қашан кірген? Рахим Ошақбаев та таяу уақытта кірді, мүшесі болып. Көп болса 10-15 күндей болды. Мәселен, жаңадан келген Ертісбаев, мәселен, Лениннің ескерткішін, жаңа кабинеттеріңіздегі портретін алып тастаймыз десек, сіз қарсы боласыз ба?
Түсінбей қалдым. Мәселе Ертісбаев келді төраға болып. Мына кабинеттегі Лениннің ескерткішін алып тастайық. Кабинетте бар деп айттыңыз ғой сіз. Қызыл түсті алайық десеңіз. Бізде Лениннің портреттері тұрған жоқ. Бізде маркстікін қоямыз, өйткені марксизм бар. Ал біз Лениндік ілімді жоққа шығармаймыз. Социалистік ұстаныммен келе жатырмыз. Біз былайша айтқанда социал-демократтарымыз қазіргі кезде былай тағы да айтса лево-центристскийға ауысып жатырмыз. Сондықтан да қазіргі саяси дода кезінде ол қалыпты жағдай. Ал портретті бір мүлдем алып тастаймын десе қарсылық білдіреміз, өз ойларымызды білдіреміз. Сондықтан ұжымдық шешім шығарамыз. Қажет пе, қажет емес пе екенін. Егер біздің партия қажет емес десе, онда аламыз.